Тек киелі кітапхана емес, кез келген басқа да тарихи құжаттарды зерттегенде біз оларды библиографикалық тексеруден өткіземіз. Біз қолжазбаға қатысты, яғни қолдан жазылған құжатқа сұрақтар қоямыз. Жалпы алғанда осындай тексерудің қажеті қанша деп сұрайтын боларсыз. Себебі біреу ғана. Көне мәтіндердің барлығы уақыт өте бұзылатын материалдарға жазылған. Көне қолжазбалардың көбісі. Бұл жазба материалы қалай аталатын естеріңізде ме? Дұрыс, папирус. Жазбалар папируста жазылған. Олар Ніл өзенінің Саяз сағасында өсетін аттас қамыс құрағынан жасалатын папируста жазылған болатын. Қамыс құрағын судың деңгейінен төмен жерден кесіп алып, оны жолақ қылып тіліп, одан кейін оны кептіруге қоятын. Содан соң оның үстіне көлденеңнен тағы бір қабат үзіктерді қояды да, оған кілегейлі бір затты жағатын және тағы қайтара кептіретін. Күн астында жақсы кепкеннен соң олар өте мықты қағазға айналатын. Соның ішіндегі кейбіреулері арғы беті көрінетінде жұқа болатын. Папирус қаншалықты оқыптылықпен жасалмасын, уақыт келе ол шіріп жарамсызданып қалатын. Оның төзімділігі оны қаншалықты қолға алғандығына, оған қаншалықты суық пен ыстық немесе күн сәулесі папирустың қаншалықты ұзақ уақыт жарамды күйінде қалатынына осының барлығы ықпал етеді. Бұған сияның мәселесін қосыңыз. Өйткені ол уақытта паркер қаламсаптары болған жоқ қой. Ол уақытта сиялар жақсы болған, алайда қазіргі замандағыдай емес. Бүгінгі күннің өзінде кез келген сияны алыңыз. Балаларыңызға хат жазыңыз да, оны ашық ауада, күн сәулесінің астында оны аулада қалдырыңызшы. Заманауи сиялармен не болатынын білесіз бе? Дұрыс. Олар ағара бастайды. Мінеки, көне қолжазбалар жазылған сиялар да уақыт өте түсін жоғалтады. Өйткені қолжазбалары майшаммен немесе ашық ауада күн сәулесінің әсеріне ілінетін. Осылайша олар бастапқы нұсқаға сәйкес келеме деген сұрақ сөзсіз туындайды. Тағы бір мәселе мынада. Сізде түп нұсқа қолтаңба бар деп ойлайық, және ол шіри бастады. Көшірмешілер алғашқы ұрпаққа арналған 25 дана көшірмені дайындап жатыр делік. Уақыт келе осы бастапқы нұсқаларда ескіріп құри бастайды. Нөмір 2-ші ұрпақ орнайды. Бұл жолы 50 көшірме керек дейміз. Артынша нөмір 3-ші ұрпақ келеді, осылайша шексіз жалғасады. Жалпы алғанда, әдетте көне жазбаларға қатысты ғалымдар екі сұрақ қояды. Біріншісі уақыт өлшеміне байланысты. Уақыт өлшемінің қатысын неде деп сұрарсыз. Бұл қолда бар көшірменің түпнұсқада қаншалықты алшақтығын көрсетеді. Негізгі ереже былай дейді. Көшірме түпнұсқадан қаншалықты алшақ болса, соншалықты дәлсіздік ықтималдығы жоғары. Неге бұл олай? Енді неге бұлай екенін білдіңіздер, түсінген шығарсыз. Дұрыс, өйткені бұл қолжазба көп рет көшірме жасалғандығын білдіреді. Осы жағдайға байланысты қателік жіберу мүмкіндігі де арта түседі.